Биыл 90 оқиғасына 37 жыл. Егемендікті жақындатқан 1986 жылғы қазақ жастарының ерен ерлігі ұмыт қалмай жас буынға дәріптеліп жатыр. 90 оқиғасына 20 мыңға жуық жас жиналған. Шеруде 8500 адам ұсталып, 99 азамат сотталған. Тағы 264 студент оқудан шығарылған. Бүгінде батырлар ерлігі ұлықталып келеді. Ал жастар арасында 90-шылармен жүздесу дәстүрге айналған. Төлеби ауданында 90 оқиғасына байланысты шара ұйымдастырылды. Оған медициналық колледж студенттері мен 90 оқиғасының куәгерлері қатысты. 90 шындығы қазақтың қай данасы, қай баласына болмасын тәуелсіздіктің арман ақиқаты екенін ұқтырды. Бейбіт шеруге шығып, әр елдің өз көсемі болсын деген жастардың жалынды жігері азаттықтың ақ таңын атырды. Бұл оқиға қазақ тарихында ұмытылмайды. Арпалыста аман қалғандары қазіргі жас жұрнаққа қаһармандық тұрғысынан үлгі болатындар. Менің іс-шараға мына өткізген, ұйымдастырған Беглан міне біздің жастар ұйымының төрағасы үлкен рахметімді айтқым келеді. Мына жерге ұстаздар қауымына рахмет айтқым келеді. Студенттерге рахмет айтқым келеді. Өте бір әдемі кездесу болды. Әрине міне Аллаға шүкір биыл мына 16 желтоқсан егемендігіміздің желтоқсан көтерілісіне 37 жыл толып отыр. Енді бұл кездесуде бізді көтерілісшілер 90 көтерілісі 86 жылғы ретінде шақырылып отырмыз. Менің біраз айтайын дегенім, 1986 жылы мен осы 90 көтерілісі басталған жылы мынау Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының, бүгіндері академия өнер институтының актер драм киносында оқып жаттым. Екінші курста 16 желтоқсан күні бұл басталды. Осы ең бірінші айта кетейін дегенім, бұл осы енді өнер ордасы болғаннан кейін, өнердің болашағы болғаннан кейін осы көтеріліс біздің осы Жүргенов атындағы өнер институтының жастарының ұйымдастыруымен солай алаңға шығып, өзіміздің қазақ басшымыз, қазақ елімізді, өзіміздің қазағымыз билесін деп, біз оқыған тәрбие, тәлім, біліміміз, Лениннің конституциясында жазылған әр ұлтты өзінің көш басшысы, өзінің ұлты басқарсын деген сол талапты айтып алаңға шықтық. Неге шықтық? Бізді болашақ қазағымыздың болашағы алаңдатты. Сол үшін біз алаңға шықтық, талап қойдық, Аллаға шүкір, бүгіндері егемендік алдық, бірақ бұл егемендік оңаймен келген жоқ. Қайраттай, ләззаттай, ерболдай қазақтың батыр, нағыз патриоттары өмірден өтіп кетті. Одан кейін біздің өзіміздің Жүргеновтен шыққан 5 жігітіміз сотталып, оларда азап көрді. Қаншама біздің сол алаңға шыққан студенттерімізді тергеуге тартты. Мен сол жылы оқудан кеттім. 6 ай тергеуде болдым. Сол көктемде менің шашыма ақ түсті. Бұның бәрі айтпайын десең, басымыздан өткен өмір тарихымыз. Сондықтан мен қазақ еліме, қазақ өзімнің болашақ жастарға айтатыным. Біздің болашағымыз міне қазіргі студенттерімізде, болашақтың бәрі жастарда. Жастарда. Мынау қазір енді президентіміздің жасалып жатқан, қазақ үшін жасап жатқан еңбектерін, ұлағатты істерін болашақ алып кететін осы жастарымыз, Беглан сияқты жастарымыз бастаған. Сондықтан елге адал, отанға адал еңбек етсін, білімді болсын, тәртіпті тәрбиелі болсын. Біз соны талап етеміз, солай болсын деп арман етеміз, тілейміз. Сондықтан еліміз аман болсын, көк туымыз құламасын, көк туымыз желбіреп тұрсын, қазақ елінің туы мәңгілік желбіреп тұрсын, айтарым сол. Тарихымызда қандар термен жазылған 90 оқиғасына Төлеби өңірінен де біраз жас қатысқан. Уақыт демші. Бірақ өзімізді жұбатқан мен қыршын кеткен қандастарымыз еске түссе, жан жарасы қайта жаңғырады дейді қазақтың қайсар қызы. Тәуелсіздігіміз қарсаңында және 90 оқиғасына 37 жыл толуына орай шақырылып отыр. Бүгінгі осындағы отырған колледждің оқушыларымен, студенттермен кездесу өтті. Бұл кездесудің барысында, дайындығында олар 90
туралы терең меңгергендері, оны зерттегендері білініп тұр. Өйткені басында көрсетіліп қойылып жатқан қойылымдар, үзінділер бәрі бізді сол кездегі оқиғаларды, сол кездегі елестер көзіміздің алдына келгендей болды. Толып кеттік. Тәуелсіздігіміздің алған кезде мен қатты қуанған болатым. Өйткені алдымен 90-ға қатысушыларды қылмыскер деп атаған жастарды ақталуына бірінші 90 күні 1991 жылы осы сол кездегі біздің президентіміз Нұрсұлтан Назарбаев үкім шығарып 90-ға қатысушыларды ақтаған үкім шығарған болатын. Бірінші қуанышым сол болды. Артынша енді біздің ата-бабамыздан ғасырдан ғасырларға армандап келе жатқан тәуелсіздігімізге қол жеткіздік. Мен ойлаймын, 90 оқиғасы емес, бұл 90 көтерілісі деп айтам. Айталар едім мен. Өйткені 90 тек қана Алматыда өткен жоқ. Барлық Қазақстанның үлкен-үлкен қалаларын, облыстарын қамтыды. Және ол оңайлықпен келген жоқ. Қаншама жастардың тағдыры қанға боянған ақ қардың үстінде тағдырлары бір сол жердегі қарға қантам қоя салған жоқ қой, одан кейін олды артындағы қудалаулар, сол қудалаулардың бәрінен мүлдем басқа бағытқа өзгеріп кеткен тағдырлар, олардың бәрі де сол жастардың, сол азаматтардың аққан қанымен, солардың көкірегіндегі қазағым деген сеніммен келді. Мен таңғалатын 90 куәгерім, 90-ға сол жерде болдық. Қаншалықты қысым жасалып жатса да, қазақтың қыздары да, ұлдары да қайсар қайтпады. Ешқандай қорқу дегенді білмеді ол жерде. Қасарсып тұрып алды ғой бәрі. Ең жаңағы менің Қазақстан әні орындалып жатты. Енді ол жердегі болған оқиғалар зерттеліп те жатыр, тексеріліп те жатыр, бірақ әлі ол шындықтар шығады деп ойлаймын. Жалпы бүгінгі кездесуге шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Төле би ауданының жастар орталығына да сыйлықтар, гүлдер сыйлап жатсыздар, оған да рахмет. Бүгін Төле би ауданында жалпы жастармен керемет тағылымы мол, тәрбиелік мәні көп шара өтті. 16 желтоқсан тәуелсіз күніне арналған бұл шараға желтоқсан көтерілісіне қатысқан батыр апаларымыз қатысты. Сол аналарымызбен керемет сұхбат жүрді. Көптеген осы жерде отқан жалынды жастар өзінің көкейінде жүрген сауалдарды қойып, осы жерде қатысқан аяулы аналарымыз өздерінің сол алаңға шыққанын, ол алаңда қандай оқиғалар орын алғанын барлығын толыққанды айтып өтті. Жалпы бұл тәуелсіздік оңай келген жоқ. Оны өзіміз осы уақытқа дейін түрлі деректі фильмдерден көріп жүрсек, бүгін сол көзбен көріп жүрген деректі фильмдерден көріп жүрген оқиғаларды қазір сол алаңға шығып, қазақты қазақ басқарсын, әр ұлттың өзінің басшысы болсын деп айқайға салып, осы тәуелсіздіктің келуіне өзіндік үлкен ықпалын жасаған аяулы батырналарымыздың қазір сөзін тыңдап, біз жастар сөзін шыны керек аналарымыздың аузынан шыққан әрбір сөзді тыңдап, бір өзіміздің ұлтқа деген, өзіміздің елге деген махаббатымыз одан әрі мыңғарай арта түсті. Былайша айтқан кезде өшіріп отырған жастардың да патриоттық сезімі одан әрмен қарай оянып, бір жалын пайда болғандай болды. Осы шараға келген Сәуле анамызға, Нұржамал анамызға ерекше алғыс айтамын. Осы келе жатқан тәуелсіздік күні мерекесімен барша қазақ елін құттықтаймын. Еліміз тыныш болсын, қазағымның көк туы тек көкте желбіресін. Әр шаңыраққа шаттық тілеймін. Еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Гүлназ Асан, Дулат Ергешбай, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.